Мессенджерлерде белгісіз әйел қазақстандықтарға коронавирустың үшінші толқын туралы ескеру жасады. Денсаулық сақтау министрлігі бұл хабарламаға қатысты мәлімдеме жасады. Оның айтуынша, тамызда басталатын коронавирустың үшінші толқыны балалар үшін қауіп төндірмек. Алматы және Алматы облысында балалардың өкпесінің ауру дерегі көбейіп кетті. Дәрігерлер мұны коронавирустың үшінші толқынмен байланыстырып отыр. Сондықтан барлық жасанаға ескертім келеді. Балаларыңызды қорғаңыздар. Оларға балмұздақ және суық су бермеңіздер. Суық жерге бармаңыздар. Мен сіздерге ескертемін. Балалардың өкпесі ауырады, іші өтеді. Оңтүстікте көптеген бала өліп жатыр. Вирус ауада жүр. Сондықтан ауылдастар, іштің ауырғанын басатын дәрі мен антибиотик сатып алыңыздар деп ескертті ол. Тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау комитеті бұл ақпаратқа қатысты мынадай түсініктеме берді. Бұл ақпарат шындыққа жанаспайды. Сондай-ақ, мәліметті кім таратқанын анықтау үшін ақпарат Түркістан облысы тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы және қауіпсіздігін бақылау департаментіне, ішкі істер органдарына жіберілді. Сіздерден әлеуметтік желідегі жалған ақпараттарға сенбеулеріңізді сұраймыз. Тек ресми дерек көздерге сеніңіздер. Жалған ақпарат таратқандар Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 274-ші бабы бойынша жауапқа тартылуы мүмкін дейді комитет қызметкерлері. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.